Қайырлы күн, достар. Біз бүгін тағы да жанның үш арнасын айтатын боламыз. Мінез, жігер, қабілет. Мінез, жалпы адамның екі түрлі мінезі болады. Жақсы мінез, жаман мінез. Осыған байланысты Әл-Фараби бабамыз былай деген: мінез жанның айнасы. Мінезді жақсарту да, жаман қылу да өз қолымызда. Енді мінезді жаман қылатын факторларды айтайын. Ол алдау, өзіңді алдау және өзгелерді алдау. Біреуге уәде бердің бе, орындауың керек. Өзіңе уәде бердің бе, орындауың керек. Надандық, қарсыласу, өзгеруге деген қарсыласу. Сонан кейін үшінші, көп сөз сөйлеу. Біреу сізден сұрады ма, сол кезде ғана жауап беріңіз. Біреу сұрамады ма, былай істе деу, айтуға міндетті емессіз. Төртінші, тәкаппарлық. Тәкаппарлықтың біреуді өзіңнен жоғары санау екі түрі болады. Біреуді өзіңді біреуден төмен санау. Бұл да тәкаппарлыққа жатады екен. Жалпы енді осы мінезді жақсартатын нәрсені айтайын. Ол жақсартуға апаратын жолдар. Бірінші, өзіңе, өзгелерге адал болу. Бір нәрсені айттың ба, жасау. Екінші, аз сөйлеу, сапалы сөйлеу. Үшінші, сапалы ықыласпен жұмыс жасау. Тиянақты, аяғына дейін табандылықты дамытасың сонда. Төртінші, сен де мен де жақсы позициясын ұстану екен. Осы үшеуін өзіңіздің бойыңызда дамытатын болсаңыз, сізде мінезіңіз өте жақсы болады. Енді келесі, жігер арнасын ашу үшін оған қандай факторлар кері әсер етеді, соны айтатын болайын, айтып жіберейін. Демотивация. Демотивация дегеніміз не? Демотивация дегеніміз жауапкершілікпен бір жұмысты жасамау, жауапкершілігіңізге алмау болып саналады екен. Екінші кедергі ол мақсатсыз өмір сүру. Мақсатсыз, жоспарсыз, айлар, жылдар мақсатсыз. Бұл да кірілетеді екен. Үшіншісі, үлгі алатын кісінің болмауы. Не мотиватордың болмауы. Осылардың барлығы жаңағы жігерді тежейді екен. Жігерді дамытатынды айтайын. Жігерді дамытатын өзіңді тану, минус плюсімен өзіңді тану, содан кейін оны алдыға қарай дамыту, жақсы жақтарыңды. Екінші, өзіңнің мықты жағыңды біліп ап жаңағы дамыту. Табандылық үшіншіге жатады. Табандылық. Бір нәрсені істеген кезде табанды жасау керек. Осы үшеуін бойымызда дамытатын болсақ, жігер арнасы ашылатын болады екен. Үшінші арна бұл қабілет. Қабілеттің жалпы үшінші арна бұл қабілет арнасы. Жалпы адамда Алладан берілген қабілет және тектен келген қабілет болады екен. Осыларды анықтап дамытатын болсақ, өмірімізде өте жақсы әсер етеді. Бала тәрбиесінде де, бұлай өмірде де. Бұны жалпы Алладан берілетін қабілет біздің ақша табуымызға, біздің өсуімізге, абыройымызға әсер етеді екен. Ал енді біздің тегімізден берілетін қабілет қоршаған ортаға пайдамызды тигізеді екен. Енді 1 + 1 деп екеуін қосатын болсақ, негізі 2 шықпайды, 11 шығады екен. Сол үшін біз осыны анықтап, өзіміздің бойымызда дамытатын болсақ, жәнегі құрсақтағы бала да туылған кезде өте қабілетті болып туылады екен. Егер менің айтқан ақпараттарым сізге ұнаған болса, маған жазылып, қоңыраушаны басып, және достарыңызға таратып қойыңыз. Рахмет.